Hello children, let's start today's lesson. Take up hobby, яғни сүйікті ісіңмен айналысу деген бүгінгі тақырыпты бастаймыз. Exercise 1. In a minute, write down as many different hobbies and leisure activities as you can. Compare with your partner. Яғни бір минутта әртүрлі жаңағы сенің сүйікті істеріңді, бос уақытта айналысатын әрекеттеріңді, қолыңнан келетін әрекеттерді жазып шық дейді балалар. Яғни бұл өзімізге байланысты, және де соны қасымызда отқан досымызбен салыстырамыз дейді балалар. Соны жазып шығамыз. Next exercise 2. Look at the title and the pictures in the text. Where can someone play paintball? Does it hurt if someone hits you? Do video gamers take a part in tournaments? Listen and read to find out. Now, Paint Wars and Super Gaming. Балалар, бізге екі жаңағы мәтін берілген. Екі мәтінде біреуі Paintball жайында, екіншісі, яғни компьютерлік ойындар жайында. Екеуінің қайсысы жақсы, қайсы ойын адамды дамытады деген секілді. Кімге қайсы ойын түрі ұнайды, Paintball ойын білеміз, яғни атыс ойыны, яғни сіздердің үстеріңізге не істейді? Краска тиеді, краска тиеді. Және де компьютер ойынын барлығымыз білеміз. Енді осы екеуінің айырмашылығын не істеуіміз керек? Кімге қайсы түрі ұнайды, соны осы сабақтарда талқылайтын боламыз. Мәтінді бірінші оқып шығыңыздар балалар, өздеріңіз. Өте оңай тілде жазылған. Exercise 3. Read the text again and mark the sentences true, false, or doesn't say. Text A and text B. Яғни мәтінді қайтадан оқып, сөйлемдер берілген, сол сөйлемдердің дұрыс, бұрыстығын немесе айта алмаймын деп белгілеп шығамыз балалар. Екі мәтінді бөліп қарастырылған. Text A-ға 4 сөйлем, text B-ға 4 сөйлем балалар. Дұрыс нұсқасын менің нұсқамен тексеріп алыңыздар. Next, exercise 4. Complete the sentence with screen. Support, concentration, chasing, tournament, talented. Yes. Яғни балалар, бізге берілген сөздер берілген, сол сөйлемдерді толықтыруымыз қажет, тиісті орнына қоюымыз қажет. Бұл сөйлемдерді мен сіздерге дұрыс нұсқасын қалдырдым. Соған қарап, өз нұсқаларыңызды тексеріп алсаңыздар болады. Next task, exercise 5. Tell the class 2 reasons why you like it, why you don't like each of these hobbies. Яғни, сіздер сыныпқа айтыңыздар дейді. Яғни, не үшін ұнатпайсыз, мысалға, не үшін ұнатасыз? Мысалы, paintballды алып қарайық, I like paintballing because it's a physical activity like your sport, and so I can get fit while playing it. Yes. I don't like paintballing because I don't want paint on my clothes. I like computer games because they are fun and they improve my concentration. Осылай балалар, өз ойларыңызды жазсаңыздар болады. Now the lesson is over. See you soon. Enjoy your study. Goodbye, children. Now don't forget to subscribe my channel. Thank you.